Қала тұрғыны Казибай Манасованың үш баласы бар. Жасана бүгін емханаға кіші перзентін вакцина салдыртуға әкелді. Екпеден алдын балақайды дәрігерлер толықтай тексеруден өткізді. Қарсы көрсетіндері болмаған соң кішкентай пациентке медицина мамандары қызылшаға қарсы екпе салып берді. Қазір көріп отырмыз, балдарға вакцина салынбаған балдарға қатты әсер етіп отқанын. Вакцина салған балдарға жеңіл өтіп отыр. Ауырған кезде де бір күн ыстығы шығып, ары қарай жеңіл ойнап жүр. Ал вакцина алынбаған балдарды көрдік, қатты жатып қалып, реанимацияға түсіп қалып отыр. Сол үшін біз вакцина алып отырмыз, көзіміз жеткеннен кейін. Қызылшаға қарсы иммундау инфекцияның таралуын тоқтатудың жалғыз жолы. Осылай деген медицина мамандары жаппай вакцина алудың маңыздылығын ескертіп, ата-аналарды екпе салдыртуға шақыруда. Соңғы мәліметтер бойынша қазір қызылша жұқтырған 30 бала реанимацияда жатыр. Елімізде қызылшаның 17 мыңнан астам жағдайы тіркелді. Жұқпалы дертке шалдыққандардың басым бөлігі Шымкент қаласында. Жыл басынан бері мұнда қызылша ауруы расталған 3016 жағдай тіркелген. 84-5% балалар ауырып отыр. Осы ауырған балалардың ішінде аурудың себебі болып отқан егуді алмағандарынан. Егуден бас тартқандар 48%, бас тартқандар егу жасына жетпегендер 15%, егулері белгісіз 16%, және де медициналық шегерменен егуін уақытында ала алмай қалғандар 10%-ді құрап отыр. Шымкентте қосымша жаппай иммундау жүргізу үшін 34.050 дана мөлшерінде қызылшаға қарсы вакцина партиясы келді. Қалалық нөмірі 2-ші емханада жоспарлыдан бөлек қосымша жеткізілген вакцина бойынша ата-аналардың рұқсатымен балаларға екпе салынуда. Иммунолог дәрігердің сөзінше қосымша вакцина егу мәртебесіне қарамастан жүргізіледі. Қызылшаның алдын алудағы ең тиімді және оңай жолы осы вакцинация деп түсіндіріп атырмыз. Алдын ала егер баланың жағдайын ойлаған болса алса, қызылшаның ауруынан және де оның асқынуынан сақтайды деп түсіндірудеміз. Қазіргі күні біз вакцина қоры жеткілікті. Айта кетейік, қосымша жеткізілген қызылшаға қарсы вакцина 6 айдан 11 айға дейінгі және 2 жастан 5 жасқа дейінгі балаларға медицина қызметкерлері мен профилактикалық егуді өткізіп алған 18 жасқа дейінгі тұрғындарға жүргізіледі. Сонымен қатар қазір қаладағы медициналық және мектепке дейінгі ұйымдарда 187 егу бекеті үздіксіз жұмыс істеп тұр. Лаура Нахқызы, Талғат Әбдінабиев, Александр Крапивкин, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.